Жамбыл облысында мүмкіндігі шектеулі жандардың өзін қоғамның толыққанды мүшесі ретінде сезіну үшін бар жағдай жасалып отыр. Оған билік пен бизнестің оңтайлы әріптестігі ықпал етуде. Мысалы, Таразда мүгедек жандар енді қалаған уақытында атпен серуендей алады. Оған қоса көмек ретінде керек жеріне жетіп алу үшін демеушілердің арқасында 3 инватакси сатып алынды. Тараздың орталығындағы аумағы кең саябақтың бір бөлігін билік жеке кәсіпкерге жалға берген. Ол сұранысқа қарай ат манежі мен серуен жылқыларын ұстайтын ат қорасы алады. Қала тұрғындары үшін қалауына орай. Қолы босағанда алыстағы ауылға бармай-ақ атпен серуендейтін мүмкіндік туды. Билік мүмкіндік жасады, кәсіпкер пайда табады, ал мүмкіндігі шектеулі жандар емделе алады. Елбасымыздың жолдауында мүмкіндігі шектеулі жандарға үлкен көмек берілуі керек деген айтылды. Міне, осы инватакси, ипотерапия осының бастамасы қатысқалы бері баламыз жүруі дұрысталып, сөйлеуі дұрысталып, ұсақ моторикасы дұрысталып, оң нәтижесін беруде. İpoterapiya мен емді Таразда бұрыннан бар нәрсе, бірақ тұрақты түрде ұйымдастырылмайтын. Әрі десе, мүгедек жандардың қала шетіне апару үшін арнайы көлік табу керек болатын. Енді алысқа барудың қажеттілігі жоқ, ол бір. Екіншіден, мүгедек жандарға көлік көмегі көрсететін арнайы 3 автомашина сатып алынды. Ол да кәсіпкерлердің демеушілігі арқасында мүмкін болып отыр. Биылғы жылға 270 миллион теңге қаражат бейімдеумен оңалтуға мүгедектерге бағытталып отыр. Бұл өткен жылдармен салыстырғанда 47%-ға көп қаражат бөлініп отыр. Бұған қоса біздің кәсіпкерлеріміз өз демеушіліктерімен, қомағайлы іс-әрекеттерімен мүгедектерге қол ұшын беріп отыр. Енді жергілікті билік тарапынан мүгедек жандарды жұмысқа орналастыру мәселесі шешіліп жатыр. Әбдез Рахманұлы, Рауан Байкенже, Жамбыл облысы.